ассалаумағалейкум армысыздар ардақты ағайындар құрметті көрермендер құрметті қазақ елі түркістан қаласы өздеріңізге белгілі мынау біз ел жанашырлары әділдік жолы қоғамдық бірлестігі және қазақ билер алқасы бірлескен күйде мына да түркістан қаласындағы сатылып кеткен және сенімгерлікке өткен ғимараттар жөнінде үлкен тақырып қозғаған болатынбыз ондағы мәселеде ринат ә, ә, зайытов және мақсат толықбай бауырымыз бірлескен күйде түркістан қаласына келіп көзбен көріп үлкен мінберде осы мәселе жөнінде сөз қозғаған болатын менің көрермендерімнің арасынан пікір алаңында осы мәселе соңы не болды қалай өріп жатыр деген білгісі келген мына біздің тіркелушілеріміз бар осы тіркелушілерімізге бүгін эфир әзірлеп ә, жауап берсем деген ой болып жатыр жақын арада жақында біз осы астана қаласына табан тіреп осындай белгі бір мекемелерге маңызды құжаттарды апаруға ел жанашырлары болып бір альфортпен жолға шыққан болатынбыз астана қаласында жолда ә, кедергілерге душар болып мынау ә, жол көлік оқиғасы орын алды сол көлік оқиғасы орын алғанына қарамай мына біз ә, ә, самолетке билет алып атқа ә, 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 қарамай барынша ә, жолға шығып Жолғам деген кісілерге жолығып бір қуанышты хабармен қайтқан болатынбыз президентіміз қасым жомарт кемелұлы тоқаев мырзаға өздеріңізге белгілі біздің арнада да, ә, видеосы бар үндеу жасап осы түркістан қаласын түркістан облысындағы ә, барлық саланы түбегейлі тексерулеріңізді сұранамыз деп үндеудің арасында сөз қозғаған болатынбыз әрине нәтижесін беріп жатыр өздеріңізге белгілі мынау білім саласында қазір қатты тексерулер жүріп жатыр ә, тексеру нәтижесінде ә, заң бұзған азаматтар анықталып заң алдында қазіргі таңда жауап беру үстінде әрине бұл тексеру ә, білім саласымен шектелмейді басқа да салалар ә, өз реттілігімен тексеріледі деген үміттеміз сонымен қатар мынау ел президенті қасым жомарт тоқаев ә, кемелұлы мырза мынау заң үстемдігі жайында тілге тиек еткен болатын сол үстемдіктің аясында қазіргі таңда бізде ә, қоғам қоғамға өз пайдамыз тисін деген мақсатпен әрекеттерімізді ә, жасап жатырмыз біздің арнамызға көптеген халықтың арасынан мұң мұқтаждарын айтып келіп жатқан адамдарда көп қарасы көп соның бірі сауран ауданында жүнек ауылы бойынша ауыл тұрғындары бізге өз арыз шағымдан айтып келген болатын сол шағым нәтижесінде мынау сауран ауданының әкімі шұғыл түрде іс қимыл жасап жиналыс жасап мынау біздің ауыл тұрғындарының арыз шағымдарына қанағаттанарлық іс әрекеттер жасап жатқандығын ә, біз көріп те жүрміз мына видеода көрсетіп жатырмыз ә, жүнек ауылында азаматтар сауран ауданының құрметті азаматтығын алған екен ескерте кететін жайт осы сауран ауданының әкімі ол жақында болған әкім ө, жақында болғанмен қарамай көптеген істерді атқарып жатқан жас күш қайраты бойындағы іскер бір азамат деп білеміз иә көрермендер мына жемқорлық деген бұл елдің қарсы атаңнан қалған ас емес оны барлықтарыңыз білесіздер әрбір азамат ел алдында өзінің келеңсіз іс әрекеттеріне әрбірі жауап беруге тиіс деп білеміз құрметті көрермендер біздің арнамен байланыста болыңыздар біз әлде талай көптеген ә, видеоларды елдің мүддесі үшін шығаратын боламыз әрқашанда еліміз аман халқымыз тыныш болсын жеңісті күндерде жолыққанша күндеріміз жақсы өтсін деймін